шеңбер ішіндегі таңбалар әлденеге қатаң тыйым салады. Өміріңді қорғауға олар арналар, білмегендер өкініште қалады. Мына жерге кірмегенің жөн дейді, мына жермен жүрмегенің жөн дейді. Кері бұрыл, тоқтама не бұрылма, сонда саған ешбір қауіп төнбейді. Армысыз ардақты көрермен, эфирде ана мен бала және оның жүргізушісі мен Қарақат. Баланы жол жүру ережесін білеме? Білмесе, балаларыңызбен бірге инспектор Айымгүл Төлеген қызының кеңесін көріңіз. Театр сахнасындағы аналар бейнесі Қазақстан Республикасының халық әртісі Гүлжан Аспетовамен сыр сұхбат құрамыз. Үйіңізде ит, мысық немесе тотықұс асырайсыз ба? Онда оның пайдасы мен зияны туралы білуге тиіссіз. Ол туралы дәрігер Айгүл Зұлқажы қызы айтып береді. Сәлем, балалар. Сәлеметсіздер. Қалдарың қалай? Жақсы. Сендер жол жүру ережесін білесіңдер ме? Иә. Сақтайсыңдар ма? Иә. Қалай ойлайсыңдар, жалпы адамға жол жүру ережесін не үшін білу керек? Әрбір адам жол ережесін біліп жүру керек. Себебі, егер жол ережесін білмесе, апатты жағдайлар болуы мүмкін. Өте дұрыс айтасың. Жолдан өтерде біз неге қараймыз, балалар? Бағдаршамға. Ал бағдаршамның жаңағы өзі қандай түстері бар, кім біледі? Айта ғой, айта ғой. Қызыл түсі бар. Және? Сары. Сары. Жасыл. Жақсы, жасыл түсінені білдіреді? Өту үшін. Өту керек, жүру керек. Иә, сары. Сары жанғанда дайындалу керек. Дайындалу керек, иә. Қызыл жанғанда? Қызыл жанғанда тоқтау керек. Жақсы, ал жасыл жанбаса жүруге бола ма? Жоқ. Ал жақсы, жасыл жанды сол кезде біз қалай жүруіміз керек? Қалай, кім біледі? Солға. Иә, айта ғой. Солға, оңға қарап. Әбден көзімізді жеткізіп аламыз, иә? Машина келе жатқан жоқ па? Ешқандай қауіп төніп тұрмаса, егер көлік келе жатпаса, онда бісміллә деп ақырын жүруге болады. Ой, бәрекелді. Ал балалар, бағдаршам жоқ жерден қалай жолдан өтеміз? Не істеу керек деп ойлайсыңдар? Бағдаршам егер жанбай істемей тұрса, онда арнайы жол қызметкері келеді. Сол қызметкері келгенше күту керек. Сол қызметкері келген соң барып сол қызметкер айтқаны бойынша жүру керек. Ал егер ол қызметкер 1 сағат, 2 сағат кешігіп келсе, сендер тұра бермейсіңдер ғой. Сондай жағдайда не істеу керек деп ойлайсыңдар? Зебра деген белгімен жүруге болады. Ол қандай белгі зебра деген? Ақырын. Жаяу жүргіншілер жолы дейді. Бәрекелді. Сендер қоғамдық көлікпен жүресіңдер ме? Автобуспен кім жүреді араларыңда? Сен жүресің, иә? Сен сабаққа өзің сол автобуспен барасың ба? Жалғыз жүресің ба, әлде үлкен кісілермен? Апам мені мектепке автобуспен апарады. Ал қоғамдық көлікте адам қандай тәртіпті сақтану керек? Қоғамдық көлікте адам деген үлкен кісілердің алдында тәртіпті болып, тыныш. Үлкен кісілерге орын беру керек. Сосын үлкен кісілерді шығар кезде бірінші өткізу керек. Бәрекелді, үлкенге құрмет, кішіге ізет дейді ғой. Бірақ үлкенді ғана құрмет деп қоймай, кішіге де ізет көрсету керек. Ой, қандай ақылдысың, бәрекелді. Ал ұлдар, әңгімеге араласайық. Қоғамдық көлікпен жүрдіңдер ме? Автобуспен? Әлде? Иә, мен жүрдім. Иә, қалай, қызық па? Иә. Ол жерде мысалға қоғамдық көлікпен келе жатсың, өзіңнің көздеген жеріңе келіп тоқтадың. Содан кейін не істейсің? Бірден атып шығып, жүгіріп жөнелесің ба, әлде? Автобустан ашылған кезде асықпай жүреміз. Түсесің? Түсіп жүреміз. Сосын автобус әбден жүріп кеткеннен кейін тағы да оң солымызға қарап. Қарап жүру керек. Сосын ма? Көліктер, көп көліктер өтетін жерден бағдаршамға немесе жол белгілеріне қарамай жүгіріп өтуге болмайды. Болмайды. Жақсы, бәрекелді. Балалар, сендерде бақшада, мектепте осындай жол ережелерін үйрететін сабақ өте ма? Иә, бізде бірінші
бірінші сыныпта осындай қоғамдық көліктермен танысқанбыз. Олардың мұндай топтар болады. Әуе көлігі, сосын жер асты көлігі, су көлігі, сосын жер көлігі. Тамаша. Төрт топтар болады. Тағы да бала, біздерді көп деген балалар тыңдап отыр. Тағы да арнай ролик теуіп шыныққан кезде, жаттыққан кезде, онда біз арнайы спорт алаңында немесе балаларға ойнауға рұқсат етілген алаңда ғана ойнау керек. Сонымен дайындалып жүрем деп, жолға байқамай шығып кетуге болмайды. Қандай тамаша, атың кім сенің? Менің аты жөнім Серік Балнұр Қайратқызы. Қайратқызы Балнұр, қандай керемет. Бізде Балнұр көп нәрсе біледі екен, я жақсы оқитыны көрініп тұр Балнұрдың. Сондай-ақ ролик мәселесі сен жақсы біздің есімізге салдың. Қазір балалардың барлығы неше түрлі табанында дөңгелегі бар, аяқ киімдерді кигісі келеді. Сондай аяқ киім тіпті сәнге айналды ғой. Соның барлығы сай, яғни қауіпті, я жолда. Олар әдемі көрініп, балалар қызыққанымен, бірақ олар қауіпті болуы мүмкін. Бірінші осындай өзіңе ұнаған затты алмас бұрын оны қалай тебетінін үйреніп алу керек. Сосын барып ыңғайлы мекенін киіп, ой, бәрі келді тамаша. Дұрыс айтады. Міне, Балнұрдың айтып отқаны балалар. Әр нәрсеге біз қызығамыз, жалт-жұлт етіп шамы жанып тұрса, астында дөңгелегі бар аяқ киім кигіміз келеді. Бірақ біз оны үйреніп, машықтанып алмай, көшеге киіп шығатын болсақ, біз құлап қалып, жарақаттанып қалуымыз мүмкін. Не болмаса көліктің астына түсіп қалуымыз мүмкін. Сондықтан да кез келген жылтыр дүниеге қызыға бермеңдер. Жаңа Балдыр айтпақшы, оны арнайы теуіп үйренетін жерлері бар. Сол жерде әбден машықтанып, теуіп үйрену керек екен. Жақсы, айналайын сол. Балнұр екеуміз әңгімеміз жарасты негізі. Бізге бұл эфирдің уақыты аздық етіп тұр. Біз Балнұрмен әлі де әңгімемізді жалғастырамыз. Болашақта біздің ана мен бала бағдарламасында сені көргіміз келеді тағы да. Ал енді бүгінгі тақырыпқа сай сендердің дайындап алып келген бір тақпақтарың ба, өлеңдерің бар сияқты. Кім дайындалып келді? Ал кәнікей жігіт. Мінекей. Шырме жолға таласып, ирек-ирек көшерер, көше деген мұн ерек. Қиындыққа айтсе де, үйренерсің біртіндеп, барар жерге асықпа, бәйге алмайсың бұрын кеп. Ой, бәрекелді, мінекей, асықпай жүріп анықпас дейді. Балалар, көп-көп рахмет, ал біз сұхбатымызды арнайы жол ережесі маманының кеңесімен жалғастыратын боламыз. Балалардың жол жүру ережесі туралы тақырыпты одан әрі жан-жақты түсіндіріп, пайдалы кеңес беру үшін бағдарламамызға Астана қаласы Ішкі істер департаменті жергілікті полиция қызметі ювеналды полиция бөлімінің инспекторы, полиция майоры Айымгүл Төлеген қызын арнайы шақырған едік. Хош келдіңіз, Айымгүл ханым. Сонымен бүгінгі қозғалатын тақырып біздің балаларымыз қаншалықты жол ережесін, тәртібін біледі, қандай сабақтар өткізесіздер? Қазіргі уақытта біздің Астана қаласының аумағында өте автокөліктер саны көбейе бастады.
халықтың да саны көбейе бастады. Осыған байланысты біздің кішкентай балабақшада оқитын бүлдіршіндерімізге, оқушыларымызға міндетті түрде дәрістер өткіземіз мектеп ішінде. Және бірнеше науқандар өткіземіз, республикалық сайыстарға қатысады біздің оқушыларымыз. Осыған байланысты ең алдымен біз балабақшадан бастаймыз. Балабақшада әрбір тәрбиеші өздерінің балаларын сайыстарға дайындап, яғни жол жүру ережесіне байланысты, тақырыпқа байланысты дайындайды балаларын. Одан басқа 78 мектептің ішінде жас жол инспекторлары бар. Міне қазір бұлар формамен келіп тұр бізге сахнаға. Бүкіл мектепте қатысады. Бізде аудандық және қалалық сайыстар өтеді. Егер қалалық сайыста бірінші орынға еленген мектеп, бізде республикалық сайысқа қатысады. Яғни осы тақырыбы жол жүру ережесі. Яғни арнайы байқаулар ұйымдастырылған, тамаша. Жақында осы Астана қаласында Қабанбай көшесінде өзінің әкесінің көзінше бір баланы қағып кеткен оқиға тіркелген болатын есімізде. Жалпы осындай қауіпті қатерлі жағдай жиі бола ма? Негізі былай салыстырып отырсақ, көбінесе біздің балалардың кінәсімен емес, жүргізушілердің кінәлеріне байланысты балаларды нақты жол жүру өтпесінен өтіп келе жатқан кезде қағып кеткендері де осы себеп болады. Яғни осы Қабанбай көшесінде осы қаңтар айында болған оқиға, яғни өзінің әкесімен келе жатқан жол жүру өтпесінен өтіп келе жатқан кезде жүргізуші жол жүру ережесін сақтамай қағып кеткеніне байланысты жаңағы біздің баламыз сондай апатқа ұшырады. Тіпті мынау адамдарға жүруге болады деген белгінің өзінен тіпті байқап өту керек болды ғой. Байқап өту керек болды, иә. Бүгін біздің студиямызға келген мына бір әдемі бүлдіршіндер, тамаша киінген, формамен киініп келген, барлық жол жүргізу ережесін жақсы білетін балалар ғой. Иә, әрине. Ал олай болса, мархабат, сіздердің осы бір жол жүру тәртібіне байланысты біздің көрермендерге айтар ақыл кеңестеріңіз болса, тамашалайық. Жақсы. Балалар, қазір біз сіздерге жаңағы біздің мектепте оқитын үлкен ағаларыңмен және тәтелеріңмен біз сіздерге көрсетеміз. Қандай бізде жол белгілері бар және қалай жолды өту керек екенін тамашалаймыз. Бұл белгі автобус аялдамасының белгісі. Осы белгі тұрған жерде автобус аялдамасы бар екен білдіреді. Бұл белгі жаяу жүргіншілер өтпесі деп аталады. Жаяу жүргіншілер өтпесі дегеніміз ол бір көшеде немесе бір алаңда орналасқан жол. Сол жолдан бір көшеге өтуге берілген жаяу жүргіншілерге арналған жол. Жақсы. Бұл бағдаршам деген белгі. Жарықтың жануынан арқылы автомобиль жолын және темір жолының реттеуіне арналған құрал. Бұл стоп белгісі. Жолда стоп белгісі тұрғанда оған тоқтаусыз өтуге болмайды. Жақсы. Бұл жол жоқ белгісі. Ол тұрса, көлік өте алмайды. Балалар, қараңдар, бізде біз бағдаршамның түстері бар, иә? Яғни біз жолды өту кезінде ең алдымен не істейміз? Бағдаршамға қараймыз, иә? Бағдаршамның түстеріне қарап отырамыз. Қараңдар, балалар, егер бағдаршамның қызыл түсі жанса, біз не істейміз? Біз Жақсы, бағдаршамның сары түсі жанғанда не істейміз? Біз дайындаламыз. Жақсы, бағдаршамның жасыл түсі жанған кезде? Жүреміз. Жүреміз. Жақсы, балалар, енді қазір жолды қалай түзу өту керек екенін, қалай қауіпсіз өту керек екенін тамашалайық. Яғни егер біз жолды кесіп өтсек, жол жүру ережесін сақтамасақ, онда жол көлік оқиғасына түсіп қалуымыз мүмкін. Білесіңдер, иә? Сондықтан ең алдымен қараңдар, балалар, бізде мына белгі басты жол белгісі болып саналады, иә, балалар? Білесіңдер ғой бұл белгіні, иә? Басты жол белгісі. Қараңдар, балалар, мына бізде бағдаршам. Енді қараңдар, балалар, қазір бізде бағдаршам жанып тұр. Біз не істейміз ең алдыменен? Тоқтаймыз. Енді баян түсіндіріп айта ғой, қалай өтеміз біз жолды? Бірінші бағдаршамға қараймыз. Бағдаршамда қызыл түсі жанып тұрса, өтуге мүлдем болмайды деген белгі береді. Екіншіден сары ол дегеніміз дайындалу, жасыл жанып тұрса, біз жүреміз. Бірақ та ең басында біз сол жаққа қарап аламыз. Сол жаққа қараймыз, иә, балалар? Сол жаққа қарадық, одан кейін не істейміз? Екіншіден оң жаққа қараймыз. Жақсы. Қарап болғаннан кейін не істейміз? Мүлдем көлік болмаса, ақырындап жаяу жүргіннен өтуге болатын. Көлік болмаса, немесе көлік толық тоқтаған кезде, қауіпсіз жоқ екен кезде не істейміз, балалар? Жолды өте бастаймыз, иә, міне қараңдар, балалар. Яғни жасыл жанды екенде бірден оң солға қарамай жүріп кетуге болмайды. Ол топпен жүрсін, ол бала жалғыз жүрсін, міндетті түрде оң солына қарап, бағдаршамның жасыл жанғанына көзін жеткізгеннен кейін барып,
жолды өту керек. Тақырыпқа байланысты ойымызды қорытындыласақ, бізді тамашалап отырған ата-аналардың назарына ақыл кеңесіңіз болсын. Ата-аналардың ақыл кенесіне айта кетсе, қазіргі уақытта көп балалар, бізде оқушылар құлақтарына наушник киіп салып жолды өтеді. Сол кезде, мысалы, жүргізушілер белгі берген кезде де, немесе бағдаршам түстер жанған кезде де, балалар жаңағы наушниктарына, ұялы телефондарындағы өлеңдеріне көңілдерін бұрып, яғни жол жүру ережесін сақтамауы да мүмкін. Сондықтан ата-аналарға айтатын ұсынымыз деп ойлайық па, үмітіміз деп ойлайық па, яғни мектепке апарған уақытта, мектептен алып кеткен кезде балаларға түсіндіріп айтып, жаңағыдай наушникпен өтпеу керек деп, себебі оның себебінен байланысты дене жарақатын алуы мүмкін, немесе тағы да басқа жол көлік апатына ұшырауы мүмкін деп. Ол жүргізушілерге де тікелей қатысты. Жүргізушілер наушникті киіп алып, шын мәнінде айналаңда не болып жатқанын өз әлемдеріне түсіп алады, сөйтіп жаңағыдай келеңсіздіктердің туындауына осы мысалдар ықпал. Сіздерге көп-көп рахмет, пайдалы ақпарат, кеңестеріңіз үшін. Я, құрметті ата-аналар, бүгінгі біздің қозғаған тақырыптан біраз ой түйдіңіздер деп ойлаймын. Әсіресе көлік жүргізушілер абай болса екен, өйткені балалардың болашағы, балалардың қауіпсіздігі өте маңызды. Елімізде қауіпті жағдайлар болмасын деп тілейміз. Еңбегіңізге табыс, жеміс тілейміз. Я, әрқашанда жол ережесін барлығымыз сақтап жүрейік. Көп-көп рахмет. Ана мейірім, ана сұлулық, ана өмір. Аналардың бойындағы осындай қасиеттерді сахнаға алып шығу, болмысы мен бейнесін шынайы етіп көрерменге жеткізу оңай дүние емес. Ол талант, ол еңбек, ол қасиет және жылдар бойы жиналған тәжірибе. Қазақ сахнасында аналар бейнесін сомдап, көрермен көзайымын айналған тағы бір талант иесі. Қазақстанның халық әртісі Гүлжан Әспетова бүгін біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз, Гүлжан апай. Сәлемет пәлем. Ана мен бала бағдарламасында өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Рахмет, мен де қуаныштым. Мынау Құнанбай, Абай сияқты ұлы тұлғаларымыздың анасы Зере анамыздың рөлін сомдадыңыз. Сол арқылы жалпы осы ел анасы атандыңыз. Жалпы ананы сахнада сомдаумен өмірдегі ананың рөлінің айырмашылығы қаншалықты? Айырмашылығы жоқ. Қайта сол Зере ана, мен Толған айды ойнадым, ана жерінің тағы. Найман ана ғасырдан ұзақ күндегі. Енді шетелдік шығармашылықтардың да үлкен-үлкен аналары, анда Тишина деген, Раневская ойнаған, Дельмар, Памела. Ол аналардың бәрін басын қосатын бір қасиет ол. Өзің білесің ғой жаным. Иә. Yeah. Бес баланың анасы сен білетін оны. Сен білмегенді кім біледі? Ол мейірім, ол сүйіспеншілік, ол махаббат, ол үлкен жүрек. Төзім, сабыр. Төзім, сабыр. Шексіз адам мына түсінбейтін, оны жай тілмен түсіндіре алмайтын бір білмеймін, бір бала мен ананың ортасында бір байланыс бар. Оны мен сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Бір махаббат, бір тылсым дүние, бір құпия. Оны сөзбен айтып жеткізе алмайсың. Сондықтан ол мана ана, не дейді ғой, жәннат ананың аяғының астында деген сол. Иә, дұрыс. Бұл мынау Зере образы сіздің 70 жасқа толған мерейтойыңызға арнайы жазылған екен. Бұдан жасырақ кезіңізде де аналар рөлін сомдадыңыз. Бірақ бұл рөл сізге не берді? Енді қысқаша айтқанда, бұл рөл мені тәрбиеледі. Енді қазір айтып жатырмыз ғой, енді жаңғыру деп, өткен өмірге көз салу, бұрынғы өзіміздің халқымыздың даналығы, сабырлығы, қасиеттілігі, рухының биіктігі, тұтастығы, тұлғалылығы, соны қазір кішкене-кішкене жоғалтып жатқан сияқтымызда. Иә. Сондықтан өзім айттым, осы Зерен ойнағым келет, маған жазып бер деп, соны Ұлықбек Есдәулет жазды. Өте көп ұзақ жазды, көп ізденді. Көп ана тарихи материалдарды алып, ізденіп,
енді Ұлықбектің сөзін білесің. Иә. Yeah. Ол ұлы ақын. Оның сөзі, оның поэзиясы деген ол қажап дүние өзің білесің. Оны, мысалы, басқа, мен көп авторлардың шығармашылықтарын ойнадым, аналарын. Женіл алып, күндегі өмірдегі сөздер алып кете бересің. Ұлықбектің әр сөзі бастауыш сөз сияқты. Әр сөзінің астында үлкен қорғасын, үлкен терең, үлкен ой, үлкен ауыртпасылық жатыр. Жауап кершілік. Шықты ғой. Көңілімнен шыққанда ана сөздерін жету үшін маған соны сіңіріп, кәдімгідей нан құсап, жеп, сол сөзді мен бойыма сіңіруім керек. Ол менің сөзім боп қайтадан туылу керек. Сол үшін Ұлықбектің әр сөзін сіңіру маған ауырға түсті. Оңай болған жоқ. Оңай болған жоқ. Содан әйтеуір әлі жұмыс істеу керек. Ол қанша жүреді, сонша ол жұмыс істейсің. Ол мені жаңағы ұлы аналар біздерге үлкен тәрбие береді. Зере анамыздың бойындағы ерекше қай қасиеттеріне тәнті болдыңыз? Бүгінгінің қыз-келіншектеріне қай қасиетін үлгі қып айтар едіңіз? Көп қасиеті. Ол оны бөліп айтуға болмайды. Мысалы, ол бүйтіп айтады Құнанбайға: «Балам, мен сені пісімілімді айтпай, дәретімді алмай, омырауымды жумай емізіп көрген емеспін. Сондықтан сен сияқты қасиетті баланың жолын ашатын бала керек. Сен ерекшесің», дейді. Ал. Керемет. Осыны ойланшы. Қанша астар сөз жатыр. «Балам, бата деген ол жай сөз емес. Ол Алланың тілеуі. Баталыға бақ қонар, батасызға тән жоқ болар» деген. Сонда көп мақал, мәтелдер ұлы. Соның өзін жаңағын балаға айтып, кішкентайынан сөзге мән беріп, қазақ сөзге тоқтаған. Қазір ғой тыңдамаймыз сөзді біз. Сөзбен дауды, соғысты тоқтатқан. Би, болыстар жиналып, ақылдасып, білесің ғой. Вот сөз. Сөздің астарында ой, рух, сөздің астарында күш, сөздің астарында шындық, әділдік жату керек. Ұстаз болғаныңызға 30 жыл болыпты. Енді ұстаздық пен актерлікті қиюластыруға бола ма екен? Менің ойымша, болашақ әртісті әртіс тәрбиелеу керек. Өйткені өзіңнің көргенің, рөлді қалай жасау керек, қалай дайындалу керек, қалай оны іздену керек, қалай сахнаға шыққанда қалай сөйлеу керек, арғарап тұрып сөзді былай жеткізу керек, қанша демалу керек. Оның бәрін өзінің басынан өткен актриса, актер балаларға үйрете алады, бере алады. Мысалы, бізде режиссерлар сабақ береді әртістерге. Мен айтам, сендер әртістерге сабақ бермей қойсаңдаршы. Неге? Сендер режиссураны берсеңдерші, режиссерді режиссураға үйретіңдер. Әртісті әртісі үйретсін. Потому что әргім өзінің білген несін, тақырыбын, білген жұмысын бере алады, дейім ғой. Бізден ол әншілікті айтады, орындаушы барда ұстаздық болу бөлек. Бізде де ондай бар. Мысалы, керемет ұлы актриса, актерлар сабақ бере алмауы мүмкін. Көп жағдай солай болады енді. Мен өзім байқауымша, жақсы ұстаз боласың қай уақытта жүрегің ашық кезде. Жүрегіңді ашып, балаларды өз балаңдай қабылдап, мейірімің ашылып, аналарға бәрін беріп, түсіндіріп, жанына, жүрегіне, миына сіңдіріп отырсаң, ұстаз боласың. Ал ана кейбір актрисалар болады, эгоист, өзін ғана жақсы көреді, ешкімге сені бермейді, ешкімге жоламайды, бірақ сахнадан керемет ойнайды, шәкірттерге де ештеңе беремайды, сұп-суық отырады. Иә, иә, мынауың дұрыс. Мүмкін бергісі де келмейтін шығар. Бергісі де келмейді. Эгоист деп отырмын ғой жаңа. Эгоцентрик өзін ғана. Оның шәкірттері ашылмайды да. Олар бітіріп шығады, диплом алады. Сол сұп-суық нәр алмай, күш алмай, рух алмай, оянбай бой ішіндегі қасиеттері сол ұйықтаған қалып кетеді. Мен сонда жаныма шиді. Әшіркін мыналардың ұстаздары бере алмады ол аналарға. Бірақ ол да профессор, ол да жаңағы керемет үлкен. Ұстаз ретінде бақыттымын деп ойлайсыз ба? Шәкірттеріңіз кімдер? Мен шәкірттерім жақсы көреді.
әлін көшейін, звандайды, қабарласат, үйден алып кетет, кафе қапырат, далаға қыдыртат, көкшетау қалып кетет. Қойық қойыңдар, деп өзім ұялам түпті. Бұларың не сен дедің деп. Керемет. Енді отбасыңызға ойыссақ. Неше балаңыз, қанша немереңіз бар? Мені жаным 67 жылы қара көзді ойнап диплом қорғадым Тоқпановтың шәкіртімін. Әуезіп театрына Мамбетов келіп, көріпті, жаңа дипломды жұмысты көріп, сон ұнатып, 24 баланың үшін жалғыз өзімді Әуезіп театрына алып қалды өзі. Ешкім мен ол жерде жұмысты деген жоқ. Өзім бардым, со шақыртты қалдым. Келесі алмын дебют қара көзді ойнадым. Сол өмір бақи ең басты трагический рөлдерді ойнап өттім. Бәрі сондай. Күш, Электра, Батима ханым, Мехмені бану. Кілең сондай нелер жаңа күш көретін, дауыс керек, жылайтын, жаңа күрес өтін, не Эдип, жаңа Софокльдардың спектакльдерін бәрін. Содан кейін жас кегісін енді мына аналарға көштім. Тоже кішкентай ана емес өзің білесің. Иә, үлкен ана. Ал енді сондай рөлдерді ойнап жүрген кезде театр деген қалай деп айтсам екен. Ертең-ерте барасың, түсте келесің, кешке тағы спектакль. Әзекенің тәртібі былай болды. Иә. Не рожат дейтін бізге. Бала туыңба шық театрдан дейтін. Ол уже 2 жыл, 3 жыл уже перерыв қалсаң, уже қалдың рөлден бәріне сыпырылып қаласың. Сондықтан мен бірақ бала тудым жаным. Құдай аман қылсын. Иә. Үш немерем бар, бір шөберем бар. Шөберем мектепке барды. Шүкір, соған қалды. Немерелеріңіздің тәрбиесімен өзіңіз айналысатын шығарсыз. Кішкене-кішкене айналыстым. Олар Алматыға көшіп кетті қазір, бірақ кішкентай күндерінде айналыстым. Зығын бақытын көріңіз балашағаңыздың. Өзіңіз сияқты еліне елеулі, салиқалы анамыздың қандай арманы бар екен? Ең басты арман аман болса екен, тірі болса екен, ауырмаса екен, абыройлы болса екен, иманды болса екен. Басқа маған еш нәрсенің керек жоқ. Бәрекелді, айтқаныңыз келсін. Бізді тамашалап отырған жас аналарға ақыл кеңесіңіз болса, осы бір бүгінгі сұхбатымызды қорытындыласақ өзіңізден. Рахмет жаным. Қыздар айналайындар, аналар тұрмыс құрғасын, күйеулерің тілін тауып, мейірімді болып, кешірімді болып, әдемі киініп, күліп, қарсы алып, ажыраспауға тырысыңдар қолдан келгенше. Бәрібір шаңырақтың асыл қазығы ана. Балаларыңды әкесіз өсірмеңдер. Балаларыңды жетім қалдырмаңдар. Бәріне жауапкершілікпен қарау керек. Тұрмыс құрдың ба? Ол ойыншық емес. Ол жұмыс. Дұрыс айтасыз. Бәрекелді, айтқаныңыз келсін. Тамаша сұхбат болды. Тағы да қуанышты болдық өзіңіз бүгін біздің студиямыздың төріне келіп, тамаша жүрек жарды тілегіңізді, ниетіңізді білдіріп жатсыз. Ал енді мен де саған тілек айтайын. Айтыңыз. Жолым үлкендігін пайланып, сөзіңді бөліп отырмын, кешір айналайын. Мен осы көп шақырған жерге бармаймын телевизорға. Анда-санда барам. Білмеймін, жас келгендік пе, бір өзі бір. Саған келдім, сені өз басым жақсы көремін. Рахмет. Сен 5 бала тапқаның үшін мен сені қатты сыйлаймын да, жақсы көремін де, басым дейім. Рахмет. Аналығыңа рахмет сенің. Басқа жағы тағы. Керемет жарсың, адал жарсың. Керемет әдемісің. Керемет үйдің жаңағын ешіз. Қаншайымы барлығын ұстап отырсың. Қазақтың сендей қыздары көп болсын, жаным аман болды. Рахмет. Рахмет, анамыздан осындай мақтау есту қандай мәртебе. Ол шындық қой. Рахмет, басыңызды иеміз, аман болыңыз, балашағаңыздың қызығын көріңіз. Әлі де айтады ғой, бергенінен берерім мол деп, әлі де көптеген рөлдерді сомдап, қазақтың қуанышына, бақытына аман болыңызшы. Рахмет жаным. Тағы да болашақта көргіміз келеді өзіңізді. Алладан амандығыңызды тілейміз. Көп-көп рахмет. Әрі қарай жалғастырайық бағдарламамызды. Қорқыт ататындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің жас ғалымдары робот-ит құрастырды. Жас ғалымдар бұл жаңалығын ақтөс деп атапты.
төрт аяғын тең басқан робот елімізде алғаш рет құрастырылып отыр. Жалпы Сыр өңірінде бұл роботтық техника мен IT мамандарын даярлауға ерекше көңіл бөлуде. Олардың алғашқы легі Татарстандағы Иннополис институтының облыс әкімдігінің гранты негізінде білім алмақ. 2021-2023 жылы Қазақстан азаматының төлқұжатын, жеке куәлігін және басқа да құжаттарын латын графикасының негізінде мемлекеттік тілде беруді қамтамасыз ету көзделген. 2025 жылға дейін латын қарпіне кезең-кезеңмен қалай көшетініміз толық жоспарланып отыр. Алдымен мектеп кітаптарын қайта латын әріпімен басып шығару жоспарланса, келесі жылдан бастап кіші сыныптар біртіндеп жаңа графикаға ауыса бастайды. Сонымен қатар латын графикасын оқытатын орталықтар көбейеді. Ескертетін бір жайт, латынға көшу туралы жарлыққа елбасы қол қойғанымен жаңа графиканың соңғы нұсқасы әлі бекітілген жоқ. Еліміздің 736 озат оқушысы ғылыми жобалар конкурсының ақтық сынына жолдама алған. Мектеп оқушылары арасындағы гуманитарлық және жаратылыстану бағыты бойынша сайыстың шешуші кезеңі өтті. Биылғы конкурсқа өтініш берген оқушылар саны 19 мың. Байқаудың нәтижесі бойынша үздік 4 оқушы ақышта өтетін Intel ISF 2018 байқауына жолдама алады. Біздің оқушылар бұл сайысқа 2002 жылдан бастап қатысып келеді. Ана мен бала бағдарламасы 8-ші наурыз, аналар мейрамы қарсаңында шығармашыл. Талантты балалар арасында өлең оқудан байқау жариялайды. Байқауға 13 жасқа дейінгі балалар қатыса алады. Үміткерлер кез келген ақынның ана туралы шығармасын нақышына келтіріп оқып, өз парақшаларына ана мен бала байқау хэштегімен 1-ші наурызға дейін жариялауы керек. Іріктеу барысында қатысушылардың дауыс ырғағы, актерлық шеберлігі мен таңдалған шығармаларының мазмұны ескеріледі. Байқауға жолданған бейне материалдардың сапалы әрі толық болуы шарт, және аккаунттарыңыз ашық болуы керек. Жеңімпаздарды арнайы жасақталған қазылар алқасы анықтайды. Бас бәйгені жеңіп алған бала 8-ші наурыз мейрамы қарсаңында ана мен бала бағдарламасының мерекелік санына қатысуға мүмкіндік алады. Байқауымызды осы сәттен бастап ашық деп жариялаймыз. Ал талапкерлерге сәттілік тілейміз. Мысықтарға жақсы көремін. Сүт беріп келетем, ойнатамын, талаға шығыртамын, көтеремін, өзім жарымын құрат қызамын. Мен мысығына өзіп, рестан келет, ауыл қашып кетте өлет. Мен жіп тістаптыдан ауыл тісігілет, ставағысы келет. Мен қоянды жақсы көрем, бірақ менде қоян жоқ. Папамнан туған күнінен алып берші деп сұрадым. Қоянның үлкен құлағы бар. Ол сүйкімді. Мен мысығымды жұмдырамын, ойнап ұстатамын, қыдырамыз, телевизор көреміз, сабақ оқимыз. Менің үш итім бар. Олардың аттары Лиза, Лаки, Ақтөс. Біз оны ұстағымыз керек, бірақ қашып кетеді. Сосын айтуар ұстап алады оны. Біз тоже ұстаймыз, бірақ қайтадан қолымыздан қашып кетеді. Мен иттерді жақсы көрем, себебі ол ақылды. Менде ит жоқ, бірақ ит сатып алғым келеді. Ит менің үйімді қорғайды. Сосын ол келген адамдарды қағып алады. Ит адамның досы. Кейбір балалар кішкентайында анашым маған кішкентай мысық немесе күшік алып беріңізші. Мен оған қараймын, асыраймын, сүт беремін деп өтініш айтады. Балаңыздың арманын орындағыңыз келеді, бірақ оның қауіпсіздігі бәрінен де маңызды. Ендеше үй жануарларын асыраудың пайдасы мен зияны туралы балалар дәрігері Айгүл Зұлқашы қызынан сұрап білейік. Айгүл ханым, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Сонымен үй жағдайында әсіресе көп қабатты үйде дейміз ғой, тұрып жатқан. Пәтер үйлерде тұрып жатқан жандардың үйде осындай мысық, ит асырауына деген маман ретінде сіздің көз қарасыңыз. Жаңа сіз өзіңіз айттыңыз, балалар белгілі бір жасқа келгеннен кейін ата-анасына қолқа салады. Мысық,
ит, тотығыз, балға сырағысы келеді. Ол баланың қызығушылығын оятады. А бірақ пәтер үйлерде бұны асыраудың пайдасы да бар, зияны да бар. Бұл жануарлардың, үй жануарлардың баланың өсіп дамуына өзіндік оң әсерлер бар. Мысал, баланың интеллектуал дамуына да өзінің әсерін тегізеді бұл. Жануарды, мысалы, бала қызықтап, көріп, танысып, табиғатпен үйлесімді өседі. Тәртіпте үйренеді, мысалы, балаға итпен мысықты алып кеп беретін болса, бала соны уақытымен тамақтандырады, жуындырады, астын тазылайды, ол баланы жаңа тәртіпте үйретеді. И сосын уақытымен далаға шығарады, ойнайды онымен бірге. Үйде де, мысалы, мысықпен, итпен жағыласып ойнайды. А ол физикалық дене жүктемесі балаға дене тәрбиесін береді. Қазіргі мына спорт модалдарымен жатқаннан қарағанда балалардың мысықпен, итпен үйде ойнағаны, егер оны балаға зияны жоқ қылып өсіріп, тәрбиелеп білетін болсақ. Мысалы, бұларды, бұл жануарлардан балаға жұғатын аурулар да көп. Мысалы, бұлардың тырнап алған, тістеп алған, егер оның бәрін құтырғы ауру жұқтырмайды. Вот именно құтырғы ауруының вирусы бар, мысықтар болатын болса, бұларда іштерінде құрттар көп жиналады. Глисті деп айтамыз ғой балаларда, глист, ақ құрттар мысалы, солар көп жиналады. И соның барлығын уақытында зооветеринар дәрігерге барып, емін алып, егулерін алып уақытында, тазалық сақтап, жуындырып, дұрыс тамақтандырып уақытымен. Бұлардың тамағының өзінің құрамында витамин, минерал заттардың бәрі жасына сай болу керек. Соның бәрін сәйкестіріп, үйлестіріп беріп, дұрыс қарайтын болса, балаларға мен ойлаймын өзім қазіргінде телевизор, смартфон, солармен ұзақ уақыт жатқаннан қарағанда, бұл балаға оң тәрбие, оң әсер етеді денсаулықтарына деп. А бірақ өзіміз қазақты білесіздер, пәтер үйлерде ит ұстауға өз басым қарсымын. Күзетшілік қызметті атқарады. Бізде ит ұстауға тіпті шариғатта да ол тыйым салынған. Жеті қазынаның бірі далада ұстауға болады. А мысық біздің пайғамбарымыздың мешітке кіруге рұқсат еткен сүйкімді жануар болғандықтан мысықты таза. Бірақ оның күтімі жаңағы аталмыш өзіңіз айтып кеткен қаншама күтімін дұрыстап бағып қаққан кезде ғана ол қауіпсіз. Ал енді жаңағыдай қылып екпесін уақытылы алмаса, дұрыс тазалығына қарамаса, тіпті ішім жем тамағының өзі жаңа дәруменге толы қымбат тамақ, бір мысықтың өзінің бір айлық күтіміне қаншама ақша қаражат қажет. Ол соның бәрін сәйкестіріп бере алмасаңыз, мысығыңызда жаңа балаларға жұғатын жұқпалы аурулар болуы. Иә, осыған тоқтасақ кеңінен, нақты қандай дерттер жұғуы мүмкін? Балаларға жаңа айтқандай ақ құрттар жұғады. И сосын мысықтың тырнауынан мысық тырнағы деген ауру бар, сол болады. И сосын токсоплазмоз деген ауру бар. Қоздырғышы осы мысықтың ішінде өсіп өнеді, и мысықтың нәжіс арқылы сыртқа шығады, и сол арқылы жұғады ол. И оның жүкті әйелдерге кері әсері өте көп. Өздеріңіз естіп жүрген болуларыңыз керек, оқыған болуларыңыз керек. Жүкті әйелдерде токсоплазмозды жұқтыратын болса, баласы кем туады. А бізде соның алдын алу үшін қазір жүкті әйелдерді скринингтен өткізеді. Барлық жаңа жұқпалы аурулардың алдын алу үшін есепке тұрған жүкті әйелдерден токсоплазмозға да анализ тапсыртады. Егер қандай бір қауіп болатын болса, жүктіліктің ерте кезінде үзуге кеңес береді. Әйтпесе бұл аурудан жұқтырған анадан туған балада кемістік өте көп болады. Ал папылдай құс, балық деп атырсыз. Әсіресе көбіне балықтың жүргені бір миыңды, жан дүниеңді тынышталдыратындай бір үлкен адамдардың өзіне жақсы әсер етіп жатады. Аквариум дейміз ғой. Оның қандай зиянды тұстары бар? Оның зиян тұсы, оны да күтіммен қарау керек. Барлығына күтім керек. Барлығына күтім керек. Оны әкеп қойдың, балаға сыйладың, болды, қарамай қоюға болмайды. Вот уақытымен оның да суын ауыстыру керек. Балықтарға да қажетті витамин, минерал заттар бар. Соны уақытымен беру керек. И суын мезгілді ауыстырып тұрмаса, ол судың ішінде балықтан бөлінетін бөлінділерден өзін тағы да микробтар шығады. Қоздырғыштар сол жерде өсіп өнеді, ол ауамен тарайды. Ол ауа арқылы тарайды, дұрыс айтасыз. Сондықтан оны да, и бала қызықтап балықты қолымен де ұстауы мүмкін. Сондықтан оны да таза ұстау маңызды. Үйде жануарлар өсіргіңіз келсе, алдымен өзің сол жануар туралы толығымен
ақпарат алуыңыз керексіз, қалай күтім жасау керек екен, қалай баланы сонымен қатынаш жасауға үйрету керек екендігін жақсылап білуіңіз керексіз. Енді үй жануарларын мен жаңа сізге тағы айтпай кеттім, бір жақсы балаларға оң әсері, балалар әлеуметтік бейімделуге жақсы әсер етеді бұл. Мысалы, балалар мысығын күшігін алып аулаға шықса, көршінің балалары келеді, қызықтайды, олармен қатынасады, үйде жалғызсырап отырмайды, жаңағы көршінің балаларымен әлеуметтік қарым-қатынасқа түседі. И солай ол өзінің күтіп жүрген мысығы күшік арқылы достар табады. Мен айтар едім, ит мысық күшік асырағанша, өзіміз қазағымыз баламыздың санын көбейтіп, жалғызсырамау үшін өзінің досын, жақын адамын мысықтан күшіктен іздемей-ақ, сол өзінің бауырын бағып-қағып, сонымен бірге ойнап, сонымен бірге думандатып, көңілді өткізіп өскенге не жетсін. Өте дұрыс айтасыз. Қазір бұл итпен мысықты кім сұрайды? Пәтер үйлерде бір жанұяда бір бала, екі бала ғана барлар. Вот 3-4 жасқа келгенде өтініш жасай бастайды ата-анасына. Ал қазақтың 4-5 баламен бір семьяда өсіп жатқан балаларға итпен мысық керек емес деп тағы айтуға болмайды. Олар да жан-жануармен жақын өсуге, керісінше бәрі бірігіп, жаңа береке бірлікпен соларға күтім жасап үйренудің өзі қызық деп ойлаймын мен. Біздің үйде мысалға шыны керек осы итпен мысық сұрай қоймайды. Иә, үлкен ұлдан кейін 8 жыл бізде біраз үзіліс болған кезде үлкен ұл сұраған. Ал соның неге деген мен сол кезде түсінгем. Өйткені бала жалғыз, балаға іші пысады, балаға серік керек, дос керек болды. Сөйтіп біз мысық алып берген болатынбыз. Оның шет жағасын білеміз, бұл мысықтың күтімінің бір керемет екен, жаңағы өзіңіздің айтқан барлығын басымыздан кешіргентін біз кезінде. Ал қазір мүлдем өзгеше жағдай. Сондықтан да тағы бір мәселесі, бұлардың мысықтың жүні қатты түседі ғой. Сол сияқты аллергиялық әртүрлі балаларда қабыну. Өте орынды сұрақ. Мысық асырардың алдында, дәрігерлер тағы кеңес береміз, мысық асырардың алдында балаға, жаңа мысық асырауды сұранған баланы мысығы бар үйге қонаққа апару керек. И аллергиясы бар ма жоқ па дегенді байқап көру керек. Егер аллергиясы жоқ болса, алып беру керек. А мысықтың жүні аллергияны шақыратын бірден бір зат. Бұлардың жүні кәдімгі түлеп түскен кезде ауаға тез тарайды, и күшті аллергиялар шақырады. Сол сияқты мынау көшеде баланы ит тістеп алған жағдайда бірден екпе жасату керек деп жатады кәсіби мамандар. Дұрыс. Оған пікіріңіз. Далада ешбір қараусыз, бақылаусыз жүрген ит тістеп алатын болса, дереу жедел жәрдем орталығына хабарласу керек, дәрігерге жету керек, и сол жерде құтырыққа қарсы вакцина салынады. Оны алмаса болмайды ол. Ол итті де бақылайды, ол ит ауру ит па, ауырмайтын ит па дегенде де бақылайды. И баланы да жаңа бақылауға алып, құтырыққа қарсы вакцина салынады, егу жасалынады. Сондай-ақ көп жағдайда өзіміздің де көзіміз шалып жүр, осы итпен ауыз жаласып жататын өзге ұлттың көбіне өкілдерін көрген кезде мен кәдімгідей жиіркенем. Және иттің де ауыз қуысында барлық микробтардың жиналған, бактериялардың жиналған жер емес пе? Тек қана ит емес, жалпы адам заттың да, жалпы осы жағына да қатты мән беру керек сияқты. Жақсы көргенде де бір шек болу керек сияқты. Дұрыс айтасыз, өзіңіз балаңызды жаңа мысықпен күшікті алып берген кезде үйрету керек. Қатты құшақтама, өзіңе қатты жақындатпа, қойын алып жатады, расымен де құшақтап сүйіп жатады. Оның барлығы, мысалы, мысықтан да, иттен де жұғатын тер аурулары да бар. Соның бәрін балаға түсіндіріп айту керек. Балаға, мысалы, баланың сұранатын кезі өзіңіз айттыңыз ғой. 3 жас пен 5 жастың аралығында бала өзінің жалғыздығын сезініп, көбінесе өзіне дос іздеп сұрана бастайды. Ол кезде алып беретін болсаңыз, күтімнің барлығын өзіңіз жасауыңыз керексіз. Өзіңіз бақылауыңыз керексіз. Ой, кәдімгідей жұмыс бір адамға жетеді. Балаларға, мысалы, 6 жас пен 7 жасқа келген кезде алып беретін болсаңыз, бала өзі жеке дара күтім жасап, өзі қарайтындай дәрежеде сіз үйретуіңіз керексіз. Жаңа мен айтқан тәртіп осы жерден басталады. Сол сияқты үйінде таспаққа кіріп шешен асырайтын, соны кәдімгі тышқанның бір түрлері бар ғой, мына ұрты шығып кеткен. Сондай тышқандарды бір өбектеп бөлмесінде бірге соныменен кәдімгідей өзінің бір бұрышын арнап
хамяк дейміз ғой. Сондай бір жағдайларды да көзім шалады. Ол жануарлардан да мүмкін бар шығар, я зияны? Мысалы, бар, олардың барлығы далада, табиғатта өсуге тиісті жануарлар ғой. Олар өздерінің табиғаты, Алла Тағала бәрін тепе-теңдікті сәйкестіріп жасаған. А оны әкеп сіз үйге қамап алғаннан кейін, оның үйлесімділігі жоғалады. Үйлесімділігі жоғалғаннан кейін, ол жаңа тамағы дұрыс берілмейді, күтім дұрыс жасалмайды. И әртүрлі микроорганизмдерді өзіне жинайды, и содан ауру тудырады. Ол әр жануардың өзінің жүруге тиісті жерінде жүру керек. Но бірақ мысалы, тотығысты, жаңа тышқандарды зоомагазиндерде сатып тұрады. Иә. Содан алады мысалы. И оларды әбден, мен ойлаймын, дәрігерлер қараған, егулер жасалған, паспорты бар. Ішіндегі жаңа құрттардың бәрін қуатын дәрілер берілген, таза тышқандарды сатады деп өзім солай ойлайсыз. Түсінемін, аха. Енді ойымызды қорытындыласақ, шын мәнінде жаңа айтып жатсыз ғой, әр нәрсенің екі жағы бар ғой. Пайдалы жағы бар, иә, сол сияқты зиянды жағы бар. Пайдалы жағын енді осындай үй жануарлары, жалпы жануарларға қарап бір баланың дамуына, қиялына, бір мейірімін ояту үшін жаңдай әсерлерді, ықпалды атана басқаша жасауға болады. Оны міндетті түрде үйде асырап емес. Қазір байқасаңыз, мына үлкен сауда орталықтарында арнайы зоо бір дүкен, бақтар ашылған. Мен өзім балаларымды жиі-жиі сол жерге апарып, сол жердегі қояндарға сәбіз өз қолдарымен береді. Соның барлығын тамашалап, кәдімгі жарты күнін сол жерде өткізеді. Ал енді аймақтарда, ауылда тәрбиеленіп жатқан балаларға енді тіпті айтпаса да болады. Олардың қорадағы мал, жан-жануар, солардың күтімінің өзі көз алдындағы күнделікті өмірде осының барлығысы балаға жақсы оң әсерін береді. Әр ата-ананың өзінің қалауы білсін. Мысалы, жаңа сіз бәрін зообақтарға апара алатын атана бар, апара алмайтын атана бар, сондықтан әр атана өзі шешсін, бірақ тазалық сақталу керек. И баланың денсаулығы маңызды дегенді ойдан шығармау керек. Жақсы. Ал қалай болғанда да баланың денсаулығы ол өте маңызды дедік, сондықтан балаға қауіп төнбейтін жағын, зиянсыз жағын алдын ала қамданып қарастырғандарыңыз жөн. Әрбір шаңырақта бала саны көп болсын, бақытты балалық шақ тілейміз. Өзіңізге тағы да алғысымызды білдіреміз. Пайдалы кеңестеріңіз үшін көп-көп рахмет. Ұлыбританияда үйінде мысығы бар ерлердің 70%-ы 85 жасқа дейін өмір сүрген. Стэнфорд университетінің ғалымдары үй жануарларын асыраған адамдар қатерлі сырқатқа сирек шалдығатынын айтады. Дегенмен бағдарлама барысында біз үй жануарларының асыраудағы пайдасын және зиянын да айтып өттік. Шешім қабылдау әрбір ата-ананың өз еркінде. Ең бастысы қауіпсіздік шарттарын орындасаңыздар болғаны. Бүгінгі бағдарлама осымен тәмам. Ертең де ерекше қонақтар келіп, өте пайдалы кеңестер айтылады. Бізбен бірге болыңыз. Ата-ана аман, балалар бақытты болсын.